Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге болған мен, Кудики, а жоқ, Читер. Достар, бүгін біздер дейтін Майнкрафттан видео түсіретін боламыз. Сендерге, әрине, көрсетейін қандай Майнкрафт екенін. Сіздер Майнкрафт не екенін білетін шығарсыздар, көпшілігі білетін шығар. Достар, Майнкрафт білетін адамдар, давай, давай, подписаться жасап кетіңдер, лайк бассыңдар. Майнкрафт ойнайтын кім, Free Fire ойнайды, достар. Мен бірақ жақында Free Fire түсіретін боламын. Достар, давай, төмендегі қызыл кнопканы басып кетейік, подписаться деген. Ал, достар, ендеше біз видеомызды бастайық. Достар, әрине, кеттім мен енді. Достар, мен сундукты ашайық. Достар, арнайы осындай бізге сундук беретін. Енді бері осының ішінде бүкіл затты алып алайық. Осыны алып алған соң, достар, біз үй соғатын боламыз. Осылармен көптеген заттарды тауып дамитын боламыз. Достар, ё, сәбіз берді бізге. О, керемет. Ойбай. Е, шошқа неғып тұрсың? Картада біз. Мә. Достар. Ойбай. Достар, мынаны бұзып алайық. Факел, макел. Достар, мына шошқаны өлтіріп аламыз. Міне, болды. Өлтірдік. Кеттік. Мына, достар, мына песок жақ бірінші қарап кетейік. Песок жақта не бар, не жоқ екен. Кеттік. Достар, пирамида болуы мүмкін әбден. Ха, достар, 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 ана, достар. Ой, ох, ё-моё, достар, мынаны көрдіңіздер ма? Құлап кетейін дедім ғой, ловушка сияқты зың жасап қойыпты. Көрінбейді конкретно. Достар, мына жақтан білесіздер ма сіздер не іздеуге болатынын? Осындай дәу судан кеме іздеуге болады ғой. Мен сияқты жүзіп қарап тұрыңыздар, куклама шетінде тұр, жүректерінің астында. Оп, ана шықты қал. Достар, міне, енді мына жерден іздеуге болады. Өтірік айтып тұрған жоқпын мен сіздерге, достар. Сіздер ойлап отқан шығарсыздар, ол өтірік деп. Негізі мен ешқашан өтірік айтпаймын сіздерге. Қалжыңдасам, кешіріңіздер. Уу! Достар, комментарийге жазып кетіңдерші. Бұл кім бұл версияны ойнайды? Осы версияны ойнаған адам подписка жасап кетсін, төменде қызыл кнопканы басып кетіңдер. Ей, йоу, достар, енді мен сендерге бірдеңе айтқым келіп отыр. Не үшін айтыңдаршы? Анау незеритовный деген бір жер бар. Сол незеритовный жер деппін ғой. Сол незеритовный ең мықтысы, алмаздан да мықты бір зат шыққан. Оны қаяқтан табуға болады? Айтып жіберіңдерші, достар, комментқа тастап кетіңдер. Обязательно оқимын, лайк та басам. Бұзып алайық ағашты. На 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 на. Достар, көптеген ағаш бар екен енді. Достар, бізге особенно түн болмай тұрып тез-тез үй соғып тастау керек. Честно ойнап жатырық, достар, не сложно емес, мирно емес, легко емес, нормально. Ол енді честно деп ойлаймын. Мобтар шығады ғой сонда да. Біз тез-тез бүкіл ағаштан, бүкіл ағаш бұзып алайық. Сосын біздер дейтін пещераға түсетін боламыз. Топорымыз біткенше бұзамыз біздер. Достар, кім осы версияны қалайды? Бета деп төбесінде жауып тұр. Сендерге айтып келейін. Бір точка он алты точка жүз точка елу. Егер де осы серверде ойнағыларың келсе, кіріп ойнай беріңдер. А так, сендер негізі менімен бірге ойнамайсыңдар, бірақ осы серверде, осы Майнкрафтта ойнайтын боласыңдар осы серверде. Достар, мен телефоннан көріп тұрсыңдар ғой, управление бәрін. Енді ағашымыз көп сөйлемей бұзайық. Топорымыздың сынуына жақын қалды. Ендеше бұза берейік, бұза берейік. Жан жаққа қарамай. Достар, мынау қазір бір ағаш сындырсам бітейін деп тұрмын да бір. Ана айттым ғой сендерге. Бір дуб. Кеттік, бұза берейік. Дан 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 хей дун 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 дун. Болды. Достар, енді біз ағашымызды көрейік. Норм, норм. Айбай, не деген ағаш мынаның бәрі. Йо, достар, мынаған соғу жетеді. Қалған ағаштарды жасап тастайық тез тез. Йо, достар, енді мынау ағаш бізге жетеді деген ойдамын. Бірінші кеттік пещера іздеп шығайық. Ойбай, қарным ашып қалыпты ғой. Достар, волк. Достар, тиісіп көрейін ба? Ойбай. Білмеймін. Ой, ема, достар. Ойбай, ай, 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 ай. Пошел он, волк. Уф, достар, опасно ғой мынау. Кеттік. Кеттік, достар. Енді біз пещера іздейміз. Ой, достар, мына жақта жатыр ғой. Соны опасно екен. Кеттік. Ойбай! Қандай? Достар, сразу руда тауып жатырық. Ол бізге жақсы. Одан біз кусачки жасаймыз, броня. Достар, қарындасым құлап қалды. Оны ренжімеңіздер. Ойбай, а, а, а. Достар, мынаның бәрі қаяқтан шықты? Ё-моё. Ай, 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 кетіңдер, ей, кетіңдер, ей, кетіңдер, ей. Кетіңдер, кетіңдер, кетіңдер. Кет, кет. Кет, кет. Кет, кет, кет. Достар, мыналар өлмейді ғой. Айбай, айбай. Ё-моё, достар, өлтіріп тастады мені. Ё-моё. Как раз заттарым сақталып қалды енді. Достар, ана жақта мен бірдеңе көріп тұрмын ағаш. Ой, мына жақта тағы пещера бар екен. Кеттік, барып көрейік. Так, өліп қалмайыншы. Железо. Руда. Бір зомбилерді опасно. Тез угольдарды бұзып алайық.